Физика пәнінің мақсаты – табиғаттағы түрлі физикалық құбылыстарды зерттеу. Осы құбылыстар арасындағы байланысты анықтайтын заңдар ашу. Мысалы, әр түрлі дененің жерге құлауы, оның тартылыс күшінің әсеріне байланысты екені анықталды. Жыл мезгілінің өзгеруі жердің күнді айнала қозғалатынымен түсіндіріледі. Мұнда біз табиғат құбылысының төрт түрін – дененің құлауын, жердің тартылысын, жыл мезгілдерінің ауысуын, жердің күнді айнала қозғалуын айттық. Осы, немесе осыларға ұқсас құбылыстар арасындағы байланысты зерттеу физикада Ньютон заңдарының, астрономияда Кеплер заңдарының ашылуына әкелді. Осылайша, тану мен табиғаттағы құбылыстардың арасындағы байланысты анықтау процестерінде физиканың заңдары ашылады.